Қарағандының Шахтер клубы футбол маусымының ең маңызды ойыны алдындағы жаттығуын өткізді. Шахтердің Европа лигасында одан әрі өнер көрсетпеу дәл бүгінгі матчқа байланысты. Хайдукпен кездесу Хорватияның Сплит қаласындағы 30 мың жанкүйерге арналған стадионда өтеді. Жергілікті команданың жанкүйерлері Европадағы ең белсенділер қатарында саналады. Екі команда да бүгінгі ойынға барын салып бағады. Хорваттар алаңында әзірлеген құраммен шығады. Ал Шахтердің капитаны Андрей Финанченконың бүгінгі ойынға шығар-шықпасы әлі белгісіз. Еврокубоктағы жарыс жолын жалғастыру үшін қарағандылықтарға тең ойын тіпті 1-0 болып жеңілудің өзі де жеткілікті. Алайда кеншілердің көздегені тек жеңіске жету. Еске сала кетсек, осы екі команданың үшінші іріктеу кезеңіндегі ойыны Қарағандыда өтіп, алаң иелері 4-2 есебімен басым түскен болатын. Айтарлықтай қиындықтарда көріп тұрған жоқпын. Егер тек аяқ астынан футболшыларымыздың бірі қатардан шығып қалмаса. Өйткені біз үшін әрбір ойыншының орны ерекше.